Кең даланың гүлге толған құшағы жаныңа қуаныш сыйлап, әсемдігі мен көздің жауын алғандығы секілді, барша жанды жүрегіне сыйдырған жаныңа жақын жандар болады. Сондай жаныңды жақсылыққа толтыратын жандардың бірі біздің әпкеміз Алишева Ғалия Ильясовна бүгін 60 жасқа толды. Стрелки крутятся все быстрей, стали звезды на год взрослей. Лист сорвался с календаря, но не стоит грустить зря. И не зря в день рождения собираются все друзья. И чем больше друзей вокруг, тем моложе сердце стук. С днем рождения! Успеха, радости, везения, любых желаний исполнения и миллион ночей и дней. С днем рождения! Любви до головокружения и чумового настроения, и самых преданных друзей. Әр адам өз өмірінің сәулетшісі. Оның мәнді де сәнді, мазмұнды да мағыналы болуы өмір иесінің қарымы мен қасиетіне байланысты. Құдіретті табиғат адами қасиеттерін аямай-ақ бере салған Ғалия анамыз бен әкеміздің ғана емес, өз елінің мақтанына айналды. Бауырға да, досқа да жанашыр қасиетіне дәрігер мамандығы үйлесім тауып, қолы алтын дәрігер, алғыс арқалаған азамат боп құрметке бөленді. Жас пен кәріге, жалпы бәріне ауруынан айықтырып, ақ халатты періштедей жаныңа дауа, тәніңе шипа болардай ем беріп, сөзінің тәттісі мен көзінің жақсысымен көңіліңді көтеріп, өмірге деген құлшынысын арттырып, ертелі кеш ерінбей ел үшін еңбек еткен ардақты жан. Сырқаттана қалсақ, Ғалияшқа жүгінеміз. Ғалияның өмірде бас қосқан жолдасы да Гиппократ антына адал, абзал азамат болды. Көзінің ағы мен қарасындай ақтотыны жан жақты білімдар, тәрбиелі етіп өсірді. Әпкеміз Ғалияның әр ісіне, әдемілігіне соңынан ерген кішілер, біздер, ізбасар іні сіңлілері еліктеп өстік. Оның сән үлгісі, стилі, бәрі бәрі біз үшін қол жетпес дүниедей көрінетін. Оның бойындағы ақырын жүріп, анық басатын байсалдылығы, жусаннан аласа, бетегеден биік кішіпейілділігі, құйса толмайтын, толса аспайтын парасаттылығы, еңбекқорлығы туралы ұлы Абай жырлаған бес қасиеті жайында көп айтуға болады. Саяхаттап, бар әлемді аралап жүрген Ғалияның жаны сұлулыққа толы, жанына жақсыларды жинаған. Ғалия тілекшісі шаңырақтың, қамқоршы бауырларға жаны жақсым. Шаттықтың шалқар әні шалқи берсін, жарқырасын аулаңызда шамы бақ. Бақыт құсы айналып күнде қонсын, құшағыңыз әрқашан гүлге толсын. 60 жас деп арнайы сый ұсындым, туған туыс, дос жаран бірге болсын. Туған күніңмен, ақ Ғалияш!